Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері құрмет парасат орденінің иегері филология ғылымдарының докторы профессор Бағдат Кәрбозұлының бір сәтте 4 бірдей тағылымды жинағының тұсауы кесілді. Ғази жүрек, ұстаз ұлағаты, ізденіс іздері және сыр өңірінің фольклорлық антологиясы атты ғылыми танымдық еңбектерде әдебиет теориясынан бастап көз көрген ұстаздарының тәлімі топтастырылған. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде өткен шара турасында тілшіміз сабақтайды. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы. Бағдат Кәрбозұлының ізденіс жолына зер салсаң, осы бір оймақтай ойдың текке айтылмағанын ұғынасың. Академик Зейнолла Қабдоловтың төл шәкірті сөз зергерінің пайымын өміріне шырақ еткен, сөйтіп қазақ әдебиетінің ашылмаған қырларын, зерттелмеген тұстарын терең талдауға кірісті. Қазақ поэзиясының жанрлық ерекшеліктерін таразылаудан басталған дүние сыр сүлейлерінің мұраларын әр қырынан талдауға дейін тереңдей түскен. Бағдат Кәрбозов тек сыр ел емес, бүкіл Қазақстанға, республикаға белгілі ғалым. Әуелі өзінің жетекшісі Зейнолла Қабдолов сияқты академикпен қатар жүріп, ол кісіден дәріс алып, ол кісінің ұлағатты өмірін өз өміріне үлгі еткен адам. Сондықтан жақсы сөйлеу, образды сөйлеу, іздену, жақсы зерттеулер жүргізу, адамды жақсы көру, адамға үлгі беру, өнеге көрсету, кешірімді болудың барлығын академик Зейнолла Қабдоловтан үйрендім дейді Бағдат Кәрбозов. Бүгінгі тұсаукесері болып отырған ұлағатты ұстаз деген кітабы өзінің ұстазы Қабдоловқа арналады. Жиынға ғалымның өмір жолындағы достары, ғылыми ортадағы әріптес шәкірттері және жұбайы мен қызы арнайы қатысты. Жарық көрген 4 кітаптың да мазмұны бай, тәлімі терең. Мұнда тек ғылыми талдамалық деректер ғана айтылмайды. Ғалымның өмірден түйген ойлары, адамгершілік пен парасаттылық тұрғысындағы философиялық өлшемдерде кітапқа енген. Сондықтан жас ұрпақтың танымын кеңейтетін құнды дүние университет кітапханаларына қойылмақ. Бағдат Кәрбозұлы 300-ден астам ғылыми танымдық мақалалардың және 10 монографиялық еңбектің авторы. Сондай-ақ бірнеше әдеби публицистикалық жинағы жарық көрген. Ғалымның жетекшілігімен жинақталған 200 томдық Сырдария кітапханасы да қазақ әдебиеті мен руханиятына қосылған сүйікті еңбек. Өмірін ғылыми ізденіске арнаған жанның соңғы жылдары денсаулығы сыр берді. Бірақ қолынан қаламы түскен емес. 70 жасында тұсауы кесілген 4 бірдей жинақ Бағдат Кәрбозұлының еңбекқорлық қырын айғақтаса керек. Творчествоға Бәкен сонау бала күннен бері меніңше жақын болса керек. Өйткені Бәкеннің жазғаны әдемі қылып жазады, сұлу қылып жазады. Адамда материалдық дүниенің бәрі қалып қояды. Ол баяғыда небір байлар өткен ғой, олардың бәрі қалды ғой. Бірақ қолында қаламы бар, артында еңбек алған адамдар ғасырдан ғасырға жете береді. Сондықтан да Бәкен мынаны миллиондаған доллар, миллиардтаған доллар қарағанда мына кітаптың құны ерекше деп мен білемін. Сондықтан да ауырмаңыз Бәкен. Сіз мықтысыз. Кітаптардың тұсаукесер рәсімінен соң университет қабырғасынан Бағдат Кәрбозұлы атындағы әдебиет теориясы атты дәрісхана ашылды. Жиында облыс әкімінің орынбасары Мейрамбек Шермағанбет аймақ басшысының арнайы құттықтауын жеткізді. Құрметті Бағдат Кәрбозұлы, сізді барша сыр жұртшылығының өзінің атынан Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университеттен әдебиет теориясы дәрісханасының ашылуымен құттықтаймын. Қоғам өзіңізді көрнекті ғалым, жазушы, әдебиет танушы, филология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, ұлағатты ұстаз ретінде ерекше құрметтейді. Сіз саналы ғұмырыңызды еліміздің ғылым мен білім саласының дамуына арнап, ұзақ жылдар бойы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде абыройлы еңбек еттіңіз. Студенттердің бойына тек білім беріп қана қоймай, ұлттық құндылықтарды дәріптеп, әлемдік өркениетті танып білуге жетеледіңіз. Енді зерделі ғалым атындағы әдістемелік дәрісханада қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің студенттері білім алады. Бұл еселі еңбекпен жеткен парасат дәнінің өміршең екенінің көрінісі. Найзаларын ұштаған екеуі де ұстахан, басы жатқан түріктің басын қосып ұстаған, берік болған тізгінге бірақ жұртын қыспаған. Елжас Әбділда, Талғат Әлменов, Төрехан Әділбекұлы, Қызылорда телеарнасы.